Сәлеметсің бе, құрметті көрермен? Қазіргі таңда 140-тан астам ұлт өкілі бір шаңырақ астында бақытты да бейбіт ғұмыр кешіп келеді. Қазақтың дархан даласын мекендеген кез келген ұлт өкілі өз ана тілімен қатар туған елінің мемлекеттік тілін қадірлеп, құрметтеуі тиіс. Мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру, қазақша сөйлесу мәдениетін арттыру, оны үйренуге қызықтыру мақсатында бастауыш сыныптардың 10 күндігінде «Мен қазақша сөйлеймін» атты бірінші сыныптардың өзге ұлт өкілдерінің арасында байқау жарияланды. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Ярослава, мен Нұр-Сұлтан қаласында тұрамын. 10-шы мектепте 1-ші В сыныбында оқимын. Менің атым Илья. Мен 10-шы мектепте 1-ші Г сыныбында оқимын. Менің атым Захар. Мен Нұр-Сұлтан қаласында 10-шы мектепте 1-ші Г сыныбында оқимын. Менің атым Никита. Мен 10-шы мектепте 1-ші В сыныбында оқимын. Менің атым Магомед. Мен 10-шы мектепте 1-ші Д сыныбында оқимын. Менің атым Кирилл. Мен 7 жастамын. Мен 10-шы мектепте 1-ші Г сыныбында оқимын. Қазақстан Республикасының президенті, Қазақстан Республикасының мемлекеттік басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Қазақтың ұлттық киімдері сау кие, кимешек, бүрек, камзол, шапан, тон, әшеке, мәсе. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы. Оның авторы Шалкен Ниязбек. Менің отбасымда 4-ші адам бар. Ол менің әке, ана, апке және мен. Менің отбасым өте тату. Біз Нұр-Сұлтан қаласында тұрамыз. Нұр-Сұлтан қаласы ең әдемі қала. Көріп тұрғандарыңыздай, балапандарымыздың қазақ тілін үйренуге ынтасы өте зор. Ендеше мемлекеттік тіліміздің мәртебесін көтеруге баршамыз атсалысайық.